Hello, this lesson is about present simple in the forms of he, she, and it. Бүгінгі сабақ осы шақ, he, she, it'тің формаларында осы шақтағы етістіктер қалай өзгереді. Сол жайлы болады. Және vocabulary сөздікке біз jobs, жұмыстар, and the places, орындар of work, жұмыстың орындары жайлы сөздерді үйренетін боламыз. Pronunciation, third person s, яғни third person деген үшінші жақ деген сөз, person деген адам, third үшінші, демек ол үшінші жақ. Да біз s деген жалғау жалғаймыз етістіктерге, соны көрсетіп тұр. Соның дыбыстауын үйренетін боламыз. Сондай-ақ мынау бізде ө деген дыбысының тыңбасы, және қос нүкте ол ұзақтықты білдіреді. Демек ө деген ұзақ дыбыс. Sentence rhythm, сөйлемдегі ритм туралы және де қарайтын боламыз. Тақырып she works for Armani. Ол Арманиге жұмыс жасайды. Жалпы work жұмыс жасау, және де біз қандай да бір компанияға ол жұмыс жасайды дегенді айту үшін for деген предлогты қолданамыз worktан кейін. I work for Google мысалға, мен Googleға жұмыс жасаймын. Жалпы аударған кезде мен Googleда жұмыс жасаймын деп аударамыз қазақ тілінде, ал ағылшындар оны for деген предлогпен айтады. Work for, яғни біреуге жұмыс жасау, және ол компанияның аты тұрады. Okay, what does he do? Мұнда сұрақ берілген екен. Жалпы бұл сұрақ ол немен айналысады деген сұрақ. Жалпы бұл бізде сұрақ what does he do for living? Жалпы өмір сүру үшін не істейді деген сұрақтың қысқартылған түрі. Көп жерде, барлық жерде осылай what does he do деп айтады. Немесе сізден жұмысыңызды сұраса біреу what do you do деп сұрайды. Бұл жерде does болып тұр, себебі бізде he деген сөз болып тұр, you емес. He, she, it кезінде етістіктерге s жалғанады. Мысалға she works деген жерде s деген жалғау тұр. Сол сияқты көмекші етістік бізде алдында өткен еді. Do деп present simple'да. He, she, it кезінде оған s жалғанады да, s doға o әрпіне тікелей жалғана алмағандықтан i әрпі қосылып кетеді. Сөйтіп does деген бізде do етістігінің he, she, it'тегі формасы алынады. Бұл көмекші етістікті біз сұрау сөйлем жасау үшін қолданамыз. Мұнда сұрау сөйлеміміз тұр міне. Сол себепті жаңағы he'дің алдына жаңағы көмекші сөзімізді қоямыз. Does. What does he do? Ол не жұмыс жасайды? He works for a magazine. Магазин ол журнал бұл жерде. Ол бір журналға магазин деп тұр. Кез келген бір журнал болуы мүмкін. Ол бір журналға жұмыс жасайды. Окей, граммар. Present simple he, she, it. Look at the photo and read the text on the photo. Суретке қара және оқы тексті on the photo суреттегі. Who do you think is the boss? Who do you think, сен ойлайсың, кім is the boss? Бастық. Here, it's a Christmas party at a fashion magazine. Ол рождественский праздник at a fashion magazine, сән журналында дейді. Бір сән журналындағы рождественский event, party, праздник, мереке кеш. Alice, the boss, яғни Alice'тен кейін үтір қойып тұр, яғни оның бастық екендігін анықтап айтып тұр. Бастық and her assistant, және оның көмекшісі Melanie meet the guests, встречают. Яғни күтіп алып жату дегенді, күтіп алу, кездестіру. Жалпы meet'тің аудармалары көп, бұл жерде күтіп алып жатыр. Meet the guests, қонақтарды күтіп алып жатыр. Okay. Cover the conversation and listen. Conversation әңгімені жап та тыңда дейді. Mark the sentences T, true or F, false. Mark, яғни белгіле сөйлемдерді T деп, егер true, шындық болса, or немесе F, false. False деген өтірік болса F деп белге. Сөйлемдер қандай? Anna Crowley works for their magazine. Anna Crowley жасайды олардың журналына. Andrew York is a journalist. Andrew York журналист. He works for Vogue magazine. Ол Vogue журналына жұмыс жасайды. Kim is Andrew's wife. Kim Andrew'дің әйелі. Бұны біз 2.52 аудиосын тыңдап орындаймыз. Енді listen again, тағы да тыңда, and read the conversation, және әңгімені оқы. Check your answers. Тексер өзінің әңгімеле жауаптарында.
Alice. Who's that? Анау кім? Anna Crowley. Anna Crowley. Does she work for our magazine? Ол жұмыс жасайды біздің журналға жұмыс жасайды ма деп тұр. Сұрау сөз does. No, she doesn't. Жоқ. She works for Armani. Ол Armaniге жұмыс жасайды. Okay. Hello, Anna. How are you? Жақсы. Сәлем, Анна. Қалың қалай? I'm fine. Great to see you, Alice. Nice party. Мен жақсымын. Көрген қандай тамаша. Сені көрген қандай тамаша. Тікелей аудармасы great. Alice, nice party. Керемет кеш. Thanks. And who's that man over there? Және анау еркісі анда тұрған, there деген анда, over деген дальше андағыдан жерде тұрған ер адам кім? Who is, yeah? Andrew York, he's a journalist. Andrew York, ол журналист. Where does he work? Ол қайда жұмыс жасайды? He works for Hello magazine. Ол Hello журналына жұмыс жасайды. Hi, Andrew. Nice to see you here. Сәлем, Andrew. Көргеніме қуаныштымын. Hello, Alice. Beautiful dress. Сәлем, Alice. Әдемі көйлек. Thank you. And is this your wife? Рахмет. Және бұл, this, your, сіздің, сенің, wife, әйелің бе? Is? No, Kim's a friend. Жоқ, Kim, friend, дос. He doesn't have a wife. Оның әйелі жоқ. Have бар бұл, image. A wife, жана, әйел. Doesn't деп тұр, демек әйелі жоқ деген сөз. He is divorced. Divorced деген айырылысқан, ажырасқан. Okay, let's now learn some grammar. Read the conversation again. Әңгімені тағы да оқы. And complete the chart. Және де чартты, осы жердегі сурет графикті толықтыр дейді. Alright, we can do it or we can just do it ourselves. So, I work болса, мысалға Hello magazine деген бізде болды мұнда. Ол жерде he works деп тұр. Демек, біз жазамыз мұнда he works деп. Келесі, he a wife. Бізде wife пен не сөз болды? Бұл жерде he doesn't have a wife болды, иә? Демек, he doesn't have деген қалып кеткен сөздерді жазамыз. Do you work for our magazine? Does she work for our magazine деген сұрақ болды. No, I don't know, she doesn't деген жауап болды. Where does he work? Ол қайда жұмыс жасайды деген. Енді қараңыздар, бұл жерде бізде present simple осы шақ, қарапайым осы шақ, үшінші жақтағысын үйрену үшін сіздерге осылай көрсетіп тұр. Жалпы I, you, we, жалпы біз, they, олар деген сөздердің барлығымен етістіктер қалай бар, солай қолданылады. I work, you work, we work, they work. Еш нәрсе жалғамаймыз. Бірақ he, she болған кезде, үшінші жақта жекеше түрде болған кезде етістіктерге s жалғаймыз. He works for Hello magazine. Ол жұмыс жасайды. Бұл осы жаққа байланысты ереже. Енді I don't have деген болымсыз сөйлем кезінде do'дың s жалғанған формасы does. Do'ге s жалғаған кезде does болады. Және біз болымсыз жасау үшін doesға нотты қосамыз. Сол кезде қысқарып does not деуге де болады, немесе қысқартылған формасы екеуінің doesn't. Doesn't және етістікке назар аударыңыздар. Бұл жерде етістік енді өзгермейді. Етістікке s жалғамаймыз. Себебі s көмекші етістікке жалғанып қойылды. Бір s жетеді бір сөйлемге. He doesn't have a wife. Дәл солай сұрау сөйлем кезде де does көмекші етістігі қолданылады. Және етістігімізге s жалғамаймыз, себебі бұл сөйлемнің s көмекшіге жалғанып тұр. Does болып, сондықтан етістік өзі қалай бар, солай жазылады. Яғни s жалғансыз. Жауап қайтарған кезде әрине көмекші етістікпен жауап қайтарамыз. Okay. That's it. Let's go to page 102 to learn more grammar. 102 беттен көп грамма үйрену үшін барайық. Okay. So here we have he, she, it.
Listen and repeat the examples. Тыңда және қайтала мысалдарды дейді. Now you can play 2.53 and repeat after the speaker. 2.53 аудионы қойып, сөйлеушінің артынан қайталасаңыздар болады практика ретінде. Then read the rules. Одан соң ережелерді оқы. I work. I don't work. Do I work? Yes, I do. No, I don't. You work. You don't work. Do you work? Yes, I do. No, I don't. Осылай оқысаңыздар болады. Бұл жердегі айтылған нәрселердің барлығы жаңа ғана түсіндіріп кеткендей көрсетті. He, she, it кезінде эш жалғаймыз жекеше түрде. Доға эш жалғаған кезде does болып кетеді. Бұл сұрау сөйлемде көмекші етістік кәдімгідей алдына өтіп кетеді. Қысқа жауап берген кезде осылай, болымсызда осылай, сол жайлы көрсетіліп тұр. Енді ереже не дейді? Present simple positive, he, she, it, verb plus s. Present simple negative, he, she, it, doesn't plus verb. Doesn't means equals, does not. Present simple question sentence, he, she, it, does first. He, she, it plus verb. Remember, RC. Бұл жердегі RC деген алдыңғы сабақтарда өткен auxiliary, яғни көмекші етістік, subject, бастауыш, және де infinitive етістіктің бірінші формасы деп алдыңғы сабақтарда өткен болатынбыз. Бұл деген сұрау сөйлемдердегі сөздердің орын тәртібі. Мысалға, do you work деген сөйлем, сұрау сөйлем бізде сен жұмыс жасайсың ба? Қарап тұрғандарыңызда do бізде auxiliary, you бізде subject бастауыш, work бізде етістіктің негізгі формасы. Okay, now let's talk about spelling rules. Spelling деген жазылу ережелері third person s-тің. I work in an office, he works in an office. I live in Spain, he lives in Spain. Яғни қарапайым s-ті жалғау арқылы жасалынады. Жалпы. I watch CNN, I finish work at 8 o'clock. She watches CNN, the film finishes at 8 o'clock. Окей, неліктен мұнда жалғанып тұр? Себебі егерде сөздердің соңы осы дыбыстарға аяқталатын болса, ч, ш, x, ондай болса біз es жалғаймыз. Себебі бұлардан кейін бірден s жалғасақ, дыбыс үндестігіне сәйкес келмей қалады. Осыған сәйкес бұл es-тің дыбысталуы да өзгереді. Watches емес, watches, is болып дыбыстаймыз. Finishes. Study history, he studies history. Енді мұнда y бізде егерде y дауыссыздан кейін келіп тұрса, онда ол дауысты y деген сөз. Ондай кезде біздің y айға өзгеріп кетеді де es жалғаймыз. Мысалға бізде play деген, ойнау деген етістік бар. Y-дың алдындағы әріп ол дауысты a. Сол себепті оған s-ті жалғай береміз. Себебі y бұл жерде дауыссыз болып тұрады. Ал мұндағы study деген жерде бізде d бізде дауыссыз, сондықтан да y бізде дауысты болғандықтан ол y-мыз айға айналып кетіп тұр. Сол себепті осындай. Spelling rules for third person s are the same as for plurals. Okay. Spelling rules дейді. Бұл жазылу ережелері. Үшінші жақ s-тің the same, бірдей, as for plurals, көптік формаларға мен бірдей. Яғни біз зат есімдердің көптік формасын жасау үшін s жалғаймыз деп алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Мысалға books деп. Дәл сол ереже жазылуға арналған s-тің осы үшінші жақтағы етістіктің s-ін жалғауға да бірдей ереже дейді. Және мұнда бізге берілген have, go, do. These verbs are irregular. Бұл етістіктер irregular. Regular деген дұрыс деп алдыңғы сабақта өткенбіз. Ir деген бұрыс, яғни дұрыс емес. Етістіктер in the he, she, it form of the present simple. He, she, it формасында present simple-тың олар дұрыс емес етістіктер. Мысалы have, ол has болады. Яғни бізге have-ге s жалғамаймыз. Оның өзінің формасы бар, has деген, оны жаттап аламыз. I do дегенде does, яғни оуға бітетін кезде біз s жалғамаймыз, бірақ es жалғаймыз. I go, goes. Бұл жерде де дәл сондай ереже. Question with what and where. What, не және where, қайда дегенмен сұрау сөйлем дейді. What do you do? Сен не жасайсың? Жұмысын не деген, не жұмыс жасайсың? Where does he work? Ол қайда жұмыс жасайды?
Бұнда неліктен бұлай айтып тұр деп сеніздер, қараңыздар. What do you do деген жерде екі do, иә. Негізінде көп бастауыш сынып оқушылар шатасады, екі do ол жерде. Бұл жердегі бірінші do ол көмекші do, иә. Ал екінші do ол негізгі do деген, жасау деген етістік қой. Жалпы do деген етістіктің өзі жасау деп негізгі мағынасы бар сөз негізінде. Жасау, істеу деген мағынаны білдіретін сөз. Go, бару. Have, иметь, иелену, иә. Солай болатын болса, біз бұған дейін do'дың сіздер көмекші екендігін үйренген болатынсыздар. Енді do'дың негізгі мағынасы бар екендіктерін де біле жүріңіздер. Жасау, істеу, мысалға what are you doing, не істеп жатырсың деген сұрақ бар бізде, иә. Окей. Сонымен бірінші do көмекші, екінші do негізгі етістік. Дәл солай does мұнда көмекші етістік, ал негізгі етістік work. Не жұмыс жасайды. Okay. Now let's do 6A, A and B to practice your knowledge. Практика жасау үшін осы ережелерді, осы тапсырмаларды орындаңыздар. Let's go back to the main page. Негізгі бетке оралайық. We have read the rules, ережелерді оқып қойдық, and do the exercises, және жаттығуларды орында дейді. Мұнда да do дегенді жаса, орында деген мағынада. Негізгі етістік. Оны орындап қойдық. Pronunciation, сөздердің дыбыстауы, third person is қалай дыбысталады. Listen and repeat the words and sounds, сөздерді және дыбыстарды қайтала және тыңда. Тыңда және қайтала. Zebra, з дыбысы. Has, leaves, listens, reads, does, doesn't. Осы жердегі s-тардың барында з дыбысы естіледі, zebra дегендегідей. Және snake дегендегі с дыбысы бізде works, likes, speaks, eats, drinks. Және is бізде finishes, watches, teaches деп дыбысталады екен. Окей? Енді не байқадық? Бұл жерде егерде дауысты дыбыс болса, s-тің алдында, онда біздің және де үнді немесе ұяң сәл дауыссыз дыбыстар болатын болса, онда біздің s-іміз з болып дыбысталады. Мысалға listen, reads, does, da, has, leaves. Ал егерде қатаң дауыссызға бітетін болса, к мысалға, онда с болып қатал естіледі. Works, likes, like дегенде к-мен бітіп тұр дыбыс, оған s алған кезде с болып дыбысталады. Likes. Окей. Is біз жаңа ғана өттік. CH, ch, sh, x, s, double s-ке біткен кезде es алғаймыз деп, ол s-та бізде is болып дыбысталады. Finishes, watches, teaches. Okay. You can listen and repeat the conversation in one C. Бір C-дағы conversation'ды тыңдап қайталауға болады екен. Then in groups of 3, үш адам болып біріккен группада practice the conversation. Conversation әңгімелерді, диалогтарды практика жаса дейді. Listen, say the sentence with the third person s. Тыңда және сөйлемдерді үшінші жақ s пен айт дейді. I live in New York деп дыбысталады 2.56 аудиода. Сосын he деген кезде сіздер өздеріңіздің сөйлемді he-ге сәйкестендіріп өзгертесіздер. Яғни live бізге s жалған өзгереді. He lives in New York. Okay, let's now learn some vocabulary. Jobs and places of work. Сөздікке біз жұмыстар және жұмыс жасайтын орындар дейді. Соны өтейік. Can you remember? Есінде сақтай аласың ба дейді. Can деген бұл жерде істей аласың ба деп біреудің қабілетін сұрайтын модальді етістік, ол туралы болашақта өтетін боламыз. Сұраулы сөйлемде мысалға неліктен can келіп тұр алдында деген мысалға. What does Alice do? Alice не жасайды, немен айналысады? What about Melanie, Anna and Andrew? What about, как насчет деген сөз ғой. Melanie, Anna and Andrew лер share деген. Okay, let's go to page 124 to learn more words. 124-ші бетке барайық. Alright. Here we have jobs and places of work. What do they do? Олар немен айналысады?
олар не жұмыс жасайды? Listen and repeat the words. Тыңда және сөздерді қайтала. A teacher, мұғалім. A doctor, дәрігер. A nurse, медбике. A journalist, журналист. A waiter, официант. A waitress, официантка. A shop assistant, сатушы. Shop assistant дүкенде көмекші. A receptionist, reception. A policeman, полицей ер кісі. A policewoman, полицейский әйел кісі. A factory worker, factory завод жұмысшысы. A taxi driver, такси жүргізушісі. Cover the words, сөздерді жап. Ask and answer in pairs. In pairs жұп болып, сұра және жауап бер. What does she do? Мысалға суретке қарап көрсетесіздер. She is a teacher, ол мұғалім. Немесе he is a teacher. What does he do? Осылай практика жасауға болады осы суреттермен. Келесі, listen and repeat the sentences. Тыңда және сөйлемдерді қайтала. I work for Google. Мен Google-да жұмыс жасаймын. Google-ға жұмыс жасаймын. I'm at school. Яғни жұмыс жасамасаңыз, мектепте әлі оқитын болсаңыз, what do you do деген сұраққа, немен айналысасыз, не жұмыс жасайсың десеңіз деген сұраққа, мен әлі мектептемін деп жауап беруге болады. I'm at school. Яғни оқушысыз. I'm a student деп те жауап беруге болады. Мен әлі студентпін. Бұл жердегі студент ол мектеп оқушысына да, университет, колледж оқушысына да барлығына бірдей студент болып аталына береді. I'm a student. I'm at university. Егер де нақтылап айтқыларыңыз келсе, университет студенті екендігіңізді, ондай болса I'm at university деп айтуға болады. Мен университеттемін. I study economics. Немесе не оқитыныңызды айтсаңыз болады. Мен экономика оқып жатырмын. I'm unemployed. Яғни жұмыссызбын. At the moment. На данный момент. I'm retired. Retired это зейнеттемін деген сөз. What do you do? Сен не жасайсың дейді. Осы жерге өзіңіздің сөйлеміңізді жазып қойсаңыз болады. Мен жаза аламын. I am a teacher. Мен мұғаліммін деп те жауап беруге болады. Okay, where do they work? Олар қайда жұмыс жасайды? Listen and repeat the phrases. Тыңда және фразаларды қайтала. In a hospital, ауруханада. In a shop, дүкенде. In a restaurant, ресторанда. In an office, офисте. In a school, мектепте. In a factory, зауытта. At home, үйде. In the street, көшеде. Яғни олар қайда жұмыс жасайды? Where деген сұраққа жауап осы сөздер арқылы беріледі. Cover the phrases, фразаларды жап. Look at the photos, суреттерге қара. Say the phrases, фразаларды айт. Ask and answer with a partner. Партнермен бірге сұра және жауап бер. Where does a doctor work? Where, қайда, does деген сұрау сөйлемде қойылатын көмекші етістік. A doctor, дәрігер, work, жұмыс жасайды. Жауап, in a hospital. Hospital, аурухана. In ішінде. In a hospital, ауруханада. Where do you work or study? Қайда сен жұмыс жасайсың немесе оқисың? I work at school. Мен мектепте жұмыс жасаймын. Онда нетін at деп ойласаңыздар. Жалпы біз atті деген предлогты home, school, workпен айтамыз. Оны кейін көбірек тереңірек үйренетін боламыз. Жалпы неліктен емес деген сұраққа in a school деп те айтуға болады негізінде, бірақ дұрысырағы atпен болады. Okay, now let's go back to the main page. Негізгі бетке оралайық. And here we have choose your favorite job. Таңда өзіңнің сүйікті жұмысыңды from vocabulary bank. Жаңағына көрген беттен. Jobs and places of work. Ask 5 other students. Сұра 5 басқа оқушыларды. The questions, ол сұрақтарды. Now, енді answer the questions. Олардың сұрақтарына жауап бер. What do you do? Сен не жасайсың? Where do you work? Сен қайда жұмыс жасайсың деген практика ретінде бұл
Reading, оқылым. In what jobs in your country do people need to speak English? In what jobs? Қандай жұмыстарда? In your country, сенің еліңде, do people need, адамдар керек етеді, to speak, сөйлеуді, English, ағылшынша сөйлеуді қажет етеді. Read the article. Article деген бізде статья, мақала, соны article дейді. Мақаланы оқы. Complete 1 and 2 with a job. 1 мен 2-ні толықтыр with a job, жұмыспен, from page 124, vocabulary, bank jobs and place of work. Жаңа ғана үйреніп келген сөздерде осы тапсырманы қолданамыз. English at work, ағылшын тілі жұмыста. English spoken here, ағылшын сөйленеді осы жерде дейді. What do these people have in common? What, не, do these people, осы мына адамдар have, бар, in common, ортақ. Мына адамдарда ортақ не бар? A banker in Mexico City, a barman in a 5-star hotel in Moscow, and a worker in the Hitachi Electronics factory in Tokyo. Банкирші или банкир Mexico City де, бармен 5 жұлдызды отельде Москвада, және жұмысшы Hitachi Electronics зауытындағы, Токиодағы зауытындағы жұмысшы. Бұларда не бар деп тұр ортақ? They all speak English at work. Олардың барлығы, all, сөйлейді ағылшынды at work, жұмыста. Do you speak English at work? Сен ағылшынша сөйлейсің бе жұмыста? Write and tell us. Жаз және бізге айт дейді. Marcos. I work in a restaurant in Madrid. Мен жұмыс жасаймын ресторанда Мадридте. I'm a barman or кім болуы мүмкін? I speak English at work every day. Мен ағылшынша сөйлеймін жұмыста әр күні. Because, себебі, a lot of tourists, көптеген туристер, come here, келеді мұнда. I help customers, мен көмектесемін, customers деген клиенттер, with the menu, менюмен көмектесемін, and I say what the special dishes are. Және мен айтамын не special dishes, арнайы тағамдар екенін, яғни күннің арнайы тағамдары деген болады ғой. Соны special dishes деп айтады. Ағылшынша соларды айтамын дейді. A lot of tourists, көптеген туристер, don't speak Spanish, испанша сөйлемейді. But they usually speak English, бірақ олар әдетте сөйлейді ағылшынша. They are very happy, олар өте бақытты, яғни они рады, что because they can talk to me. Олар могут, can talk, сөйлеу, to me, менімен сөйлесе алады. Charlotte. And I work in an office in Paris. Мен мұнда жазылған and I work in an office in Paris. Мен Парижде, офисте жұмыс жасаймын. It's a multinational company. Ол multi, көп ұлтты, national company, компания. When people from other countries visit the company, I need to welcome them in English. When, это когда люди from other countries, басқа елдерден адамдар visit это visit жасау деп айтады ғой, яғни келіп қарау, посетить деген сөз. Келген кезде the company, компанияға visit жасағанда, I need to welcome them. Маған оларды қарсы алу керек. Welcome, қарсы алу керек. Оларды in English, ағылшынша. I also need to answer the phone in English. Мен сондай-ақ қажет етемін to answer, жауап беруді, the phone, телефонға, in English. Яғни телефонды да ағылшынша жауап беруім керек дейді. When we have meetings, когда у нас есть
meetings, встречи, яғни бізде кездесулер, жиналыстар болған кезде we all speak, біз барлығымыз сөйлейміз ағылшынша in English because себебі it's the language of the company, ол тілі компанияның. Яғни қарап тұрғандарыңыздай of деген ніңнен дінтін деген предлог, ол одан кейінгі сөзге жалғанады. The company, компанияның of the language, тілі. Okay, now read again. Енді қайтадан оқы and listen and check your answers. Тыңда және жауаптарыңды тексер дейді. 2.60. Осы аудионы қойып тыңдап тексерсеңіз болады. Answer the questions with a partner. Сұрақтарға партнермен бірге жауап бер. Why does Marcus speak English at work? Why? Неліктен Marcus сөйлейді ағылшынша жұмыста? How does he help people? How? Қалай? Ол көмектеседі адамдарға. Who does Charlotte work for? Who? Кім? Charlotte жұмыс жасайды. For деген үшін. Кім үшін? Яғни кімге? What two things does she do in English? What? Не? Қандай? Two things. Қандай екі зат? Does she do? Ол жасайды in English. Ағылшынша. Why do they speak English? Неліктен олар сөйлейді ағылшынша in meetings, жиналыстарда in her company, оның компаниясында. Why? Неге? Because. Себебі. We use why. Why'ды қолданамыз. Use. To ask for a reason. Сұрау үшін. For a reason. Себебін сұрау үшін. And because. Және because. To give a reason. Себебін беру үшін. Give беру. Why are the tourists happy? Неліктен туристер бақытты, қуанышты? Because they can talk to Marcus. Себебі олар Маркуспен сөйлесе алады. Look at the highlighted words and phrases. Guess their meaning. Check with your teacher or a dictionary. Сармен белгіленген сөздерге қараңыз және фразаларға guess, угадайте. Яғни тауып көріңіз. Their meaning, олардың мағыналарын. Check with your teacher or a dictionary. Мұғаліміңізбен немесе сөздікпен тексер дейді. Okay? A banker, банкир. Barman, barman. Worker, жұмысшы. Customers, клиент. Тер. A multinational company, мультинациональная компания. Көпұлтты компания. Meetings, жиналыстар. Жалпы осындай сөздер. Келесі pronunciation. Дыбысы, sentence rhythm. Listen and repeat the words and sound. Bird, құс. Work, жұмыс жасау. Journalist, журналист. Factory worker, зауыт жұмысшысы. Nurse, медбике. Thirsty, шөлдеу, шөлдеген. I'm thirsty деп айтуға болады. Мен шөлдедім деп айтқыңыз келсе. Яғни thirsty бұл жерде бізде сын есім. Яғни қандай деген сұраққа жауап беретін сөз. Шөлдеген. Мен шөлдеген мысалға. Шөлдедім дегенде. Her, оның. Listen and repeat, copy the rhythm. Тыңда және қайтала ритмді copy, көшір. What does she do? She's a nurse. Where does she work? She works in a hospital. Does she speak English at work? No, she doesn't. Does she like her job? Yes, she does. Жалпы мұндағы үлкен шрифтпен жазылған сөздер, олар сөйлемдегі екпіні бар сөздер. Яғни бұл сөздер анық екпін түсіп айтылады және олар анық естіледі. Сіздер does she деген сөзді мұнда естімеуіңіз мүмкін анық, бірақ what do дегенді сіздер міндетті түрде естисіздер. Мысалға what does she do? What пен do'ды міндетті түрде естисіздер, себебі оларға екпін түсіп тұр. Олар анық естіледі. Ал does she естілмей кетуі мүмкін сөздермен қосылып арасында. Себебі оларда екпін жоқ. She's a nurse. Сіз міндетті түрде nurse дегенді естисіз. Себебі бұл сөздер сөйлемдегі маңызды ақпараттарды тасымалдаушы сөздер. Яғни сөйлемдер бұл сөздерге екпін түспесе түсініксіздеу болып қалады. Ал егер осы сөздерге екпінді дұрыс қойып айтсаңыздар сөйлемде, онда тіпті сізді дұрыс естімесе де барлық сөйлеміңіздің сөздерін адамдар сіздің сөйлеміңіздің мағынасын олар түсінеді. Себебі сіз маңызды ақпараттыға екпін түсіріп айттыңыз. Ағылшын тілінің бір жақсы жері сол, әрбір сөзді түсінудің қажеті жоқ. Осыға ең маңызды сөздерді естіп түсінсеңіз, соны жеткілікті. Speaking and writing, сөйлем және жазылым. Think of two people, you know, ойлаңыз дейді, екі адамды, you know, сіз білетін, who have jobs,
у которых есть работы, жұмысы барлар. Ask and answer with a partner. Сұра және жауап бер партнермен бірге. What does she do? Немесе what does he do? Ол не жасайды деп. Where does she work? Does she speak English at work? Does she like his or her job? Why? Осындай сұрақтарды жасау арқылы практика жасасаңыздар болады. Бір-біріңізбен, достарыңызбен, өз-өзіңізбен. Person number 1 is my mother. Яғни адам, person, number 1, нөмірі бірінші адам, ол менің анам дейді. Сосын сұрақ кетеді. What does she do? Ол не жұмыс жасайды? Well, she's a nurse. Ол медбике деп деген секілді. Келесі тапсырма. Write 2 paragraphs. 2 параграф жаз дейді. About the 2 people in A. Яғни A-дегі 2 адам жайлы параграф жаз. Мысалға, My mother is a teacher. Менің анам мұғалім. She works at a primary school. Ол бастауыш. Primary деген бастауыш. School мектепте. In Sao Paulo. Sao Pauloда бастауыш мектепте жұмыс жасайды. She doesn't speak English at work. Ол сөйлемейді ағылшынды жұмыста. She loves her job. Ол жұмысын жақсы көреді. Loves. Because she likes children. Себебі ол балаларды жақсы көреді. Жалпы бүгінгі осы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.